Ала жаздай ауыз судан тарыққан ақтаулықтар енді жылуға жете алмай әлек. Пәтерлерінде бүрсең қаққан ағайын өзіміз амалдамасақ жағдайды қалыпқа келтіре жауаптылар көрінбейді деп ашулы. Желінің ескіріп жылу жеткізуде қиындық туындағаны тағы бар. Ел сөзін естіп қайтқан Жасұлан Мұқан тақырыпты жалғайды. Жанат Бауенова, екі баланың анасы, кенжесі 10 айлық. Бауыр еті баласының денсаулығын алаңдаған ол, пәтер ішінде кішкентайын дәл осылай қымтап, 40 қабат киім кигізіп қоюға мәжбүр. Себебі пәтер іші суық. 15-ші қазан күні берілу керек болған жылу 21-ші үйде 21-ші қазан күні ғана іске қосылған. Алайда көрсетілген коммуналдық қызмет көңілге қонымсыз дейді. Шағым айтушы. Пәтер ішіндегі радиаторлар қан жылым. Енді мұндағылар қосымша тоқ пеш пайдаланып, салқындатқыштың жылыту режимін қосып қоюға мәжбүр. Газ қосып қойып отырмыз немізге. Кухнямызға екі жаққа пеш қосып отырмыз. Шыны керек оны ақшасын кім төлейді? Например, 15-нен бастап маек бізге ақша квитанция жібереді. Ертең оны төлеуімізге міндеттелінеді. Еще тоқтың ақшасын тағы төлеуіміз керек біз. Ито біз пеш қосқанмен де түнімен ұйықтай алмай қорқып шығамыз. Ана замикат етіп өртеніп кетпей ме екен деп, ана газдың иісі балаға тиіп кетпей ме екен, уланып қалмаймыз ба екен деп. Бұл мәселе уже неше жыл болды. Жыл болса салқын түссе жүрегімізге түседі шыны. Бұл бір ғана Жанаттың айтары уәжі емес. Мына тұрған барлық тұрғындардың да шағымы сол. Жылудың жоқтығы. Бұдан бөлек жаз бойы болмаған ауыз су жырының әлі күнге дейін жалғасып келе жатқанын да айтты көпшілік. Мысалы, қазір сіздер кетесіңдер, жылуды барады, сөндіреді, тұстайды. Мысалы, шетін судегі міне 13-ші домда мен өзімдегі частный жұмыс жасаймын. 13-ші домға жазда барғанымда оларда шетін судың бәрі келіп тұр да, и міне біздің домдарда жоқ. Неліктен олар алалап берет суды деген. Су жоқ емес, су бар. Бар суды бұлар қызғанып бермей тұр. Үйге қызмет көрсетуші коммуналдық серіктестік бар мәселе маек пен Каспий жылы су арнасы мекемесінде дейді. Үйге қажетті қысыммен жылуды жеткізе алмағаннан осындай мәселе туындап тұр деп жауаптылар жауапты қысқа қайырды. Олар аталған проблеманың жыл сайын осылай қайталанатынын да айтып қалды. Маек мекемесіне біз хабарластық. Олар 16 күн айтқан күндерінде ыстық суды қосты. Нормальный давлениемен жібердік дейді. Бірақ мына біздің микрорайонға ол су келгенше жердің астында құбырлармен 470 шақырым жер жүріп келеді. Тұрбалар судың тұрба құбырдың бойымен. Ол келгеннен кейін барлық құбырлардың бәріне өту, циркуляция, подача берілген аппараттың өту керек. Сол жағдайды енді бізде төмендегеннен кейін біз КЖС-ға заявка бердік диспетчерлеріне. Оған қоса мына ЖКХ-ға, әкімшілікке, сосын КЖС мекемелеріне мынандай письмо жібердік мінекей. Бізде домда отоплениенің жағдайы, давлениесі, аппараттық подача қандай жағдайда екенін жазып мінекей документіміз бар қолымызда. Ал диспетчерлеріне ауызша телефонды күнде беріп жатыр. Енді біз қолымыздан келген жұмысымызды жасап, жазатын хатымызды жазып жатырмыз. Айта кетейік, Ақтау қаласында жылыту маусымына дайындық барысында нақтылай айтсақ, гидравликалық сынақ нәтижесінде желілерден 86 ақау шыққан. Оның басым бөлігі жөнделді. Құбырдың бойындағы апаттарды жоюға арнайы бригадалар жұмылдырып, әлі де ретке келтіру жұмыстары жалғасып жатқанын көрінеді. Мұны қала басшысы Әбілқайыр Байбақов кеше өткен брифингте айтты. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысы.